Ертіс өзенінің үстінен өтетін жаңа көпірдің құрылысы басталғанда 3000 ағаш кесілмек. Бұған павлодарлық экологтар үзілді-кесілді қарсы. Ал жоба авторлары табиғатқа зиян келтірмеу үшін шығынды 5 есе артығымен өтеуге уәде беріп отыр. Яғни шабылған бір ағаштың орнына 5 ағаш екпек. Болат Аманбаев мәселені анықтады. Аймақта Ертіс өзені үстінен салынған 3 көпір бар. Ең көнесі осы. Келесі жылы 60 жыл болады. Қазір бұнда жүк көліктерінің жүруіне тыйым салынған. Олар қалаға айналма көпір арқылы кіреді. Автокөлікке арналған көпірдің апатты жағдайда екендігін дәлелдеу үшін Нұр-Сұлтан қаласында 3 рет ғылыми техникалық кеңес өткізілді. Көрші мемлекеттерден арнайы мамандар шақырылды. Бәрі бір ауыздан жаңа көпір қажет деп шешкен. Арнайы сүңгуірлер осы көпірдің тіреулерінің астынан түсіп, жаңағы қадағаларының барлығының жарықтары бар екен, сонымен қатар осы металдық құрылымдарының барлық шіріктері бар екен анықтады. Заманауи жаңа көпір салуға жергілікті билік республикалық бюджеттен 38 миллиард теңге қаржы сұрап отыр. Ал экологтар жобаның қоршаған ортаға тигізер кесірі бар дейді. Аймаққа ресми сапармен келген экология министрінің орынбасарына мәселені тағы бір қарау керек деген ұсыныс айтылды. Қазіргі уақытта оталады деп отырған 23 гектар тоғай аумағы бастапқы жобада 5 гектар деп көрсетілген болатын. Ол деген 4 есеге ғой. Сонымен қатар шабылған ағаштардың орнын толтыруға арналған қаржы көлемі өте аз. Көпір керек, бірақ табиғатқа зиян келетінін неге ескермейміз? Бұл ғана емес, биыл павлодардың шығыс қақпасын айналдыра салатын жол құрылысы басталмақ. Онда да 20 мың түбе ағаш кесіледі. Кесілетін ағаштардың орнына біз бірде 5 немен соотношениемен ағаш егетін боламыз. Ол қалалық әкімдік қай жерді көрсетеді, сол жерге егетін боламыз. Сонымен биыл қала аумағында 90 мыңнан аса ағаш егілмек. Бірақ бұл да мүмкін емес дейді экологтар. Себебі осыншама көлемде көшет табу қиын, ал табылған күнде оны отырғызатын бос жер жоқ екен. Жаңа көпір 2 жыл ішінде салынып бітеді. Қоғамдық тыңдау кезінде көпшілік құрылысты қолдады. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.